5-sınıf matematikası avtor Abilkasova esep nömer 288. Мынада 3 теңдік берілген. Осы теңдіктердің дұрыстығын түсіндіріңдер. Бірінші есебі 5-тен 1 тең болады 15-тен 3-ке. Яғни осы теңдіктің дұрыстығын түсіндіріңіздер. Ол үшін бұл жерде 5-тен 1 санына толықтауыш көбейткіш 3 деген санды көбейткен алымында бөлімінде сонда 1 көбейтілген 3 бөлімінде 5 көбейтілген 3 деген орындалады. Сөйтіп нәтижесі 15-тен 3 деген, яғни 5-тен 1 саны 15-тен 3-ке тең деген мына теңдік орындалады екен. Екінші теңдікте 7-ден 4 саны берілген. Бұл жерде 14-тен 8-ге тең дейді, я? 14-тен 8. Мұнда 7-ден 4 санын толықтауыш көбейткіш 2-ге көбейткен. Сонда алымындағы 4-ті 2-ге көбейткен және бөліміндегі 7-ні де 2-ге көбейткен. Сонда 14-тен 8 деген, яғни мына теңдік орындалады екен. Үшінші тапсырмасы. Тең дейді 488-ден 400-ге. Осы теңдіктің дұрыстығын көрсету керек. Яғни 122-ден 100 санын осы бөлшекті толықтауыш көбейткіш 4-ке көбейткен. Сонда алымында 100-ді 4-ке көбейткен. Бөлімінде 122-ні 4-ке көбейткен. Нәтижесінде 100-ді 4-ке көбейтсек алымында 400 шығады. Бөлімінде 122-ні 4-ке көбейтсек 488. Яғни мына теңдік орындалады екен.